Dünyadaki mamandık atauının töresi ustazdık. Kay koğamda da ustaz kürmetli orındardın törnen tabuğadı. Osunday kürmetli mamandıktın iyesi boğup, ulağatı ustazga tən ülgü görsetken, talay şakırtterdin jüreğinin oran alıp təlimde tərbiye bergen ardaqtı ustaz Bәйдібек ауданына қарасты Ақтас жалпы орта мектебінің бастауыш пәнінің мұғалімі Ұзағира Ботбаева құрметпен зейнеткерлік демалысына шығарып салу шарасы өтті. Ұстаздық қызметтен түйгенім қандай бір баламен бала бола алады екенсің, баламен бала боласың, ата-ана, ата-ананың да жаңағыдай көңілін тауып, онымен де сыйласа, сырласа білуің керек. Үйде де отбасында қатар ала біліп жүру. Соның бәріне жету үшін сен сол мамандықты шын көңілмен жаңағыдай сүйе білгенің дұрыс екен. Талай жеткіншектердің бойына білім мен өнерді, адамгершілік пен адалдықты, туралық пен шыншылдықты, рухани байлық пен ұлттық қасиеттерді сіңірген тұлғалы азамат болып қалыптасуына зор үлес қосқан салмақты сыпайы тапқыр үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсете білетін талай баланы білімдермен сусындатқан, тардай болып кірген бүлдіршіннің қолына алғаш қалам ұстатқан Ұлзағира Қожамжарқызын көбі іскерлігімен бағалайды. Ұлзағира апайымыз бастауыш сынып пәні мұғалімі. Осы мектепте 32 жыл жұмыс істеді. Мен де екеуміз бір факультетте, мен 31 жылдай осы мектепте бірге қызмет етіп жатырмыз. Ол өте білікті жоғары маманды мұғалім. Оның да бастауыш пәндерде мысалға өткен оқу жылында өткен білім мониторинг жасау үшін өтті ғой, сонда біздің оқушыларымыз, бастауыш сынып оқушылары, оның бітірген оқушылары жақсы деңгейде бітірді. Сыртқы бақылау болды ғой, білім жетістігін мониторинг соны да жақсы көрсеткішке көрсетті аудан бойынша. Көпбалалы отбасынан шыққан Ұлзағира Қожамжарқызы заманның қиын қыстау кезеңіне қарамай педагогтық білімді алу үшін қаншама қиындыққа төтеп берген. Тіпті бауырларының айтуынша біз үшін киерге киім болмай қалуы қалыпты жағдай болатын. Соған қарамастан өз күшімен ұстаздық етудегі арманынан жаңылған жоқ дейді. Екеуміз бір пальто кидіміз. Бұл әпкем түске шейін қызыл пальто, жағасы сары. Түске шейін бұл әпкем кидіп, түсіңе мен киіп барамын. Сол заман сондай болды. Соны енді өте білімді жақсы оқыды. Мектеп бітіргеннен кейін әкеміз сол жыл қайтыс болды да, сол жерде бізде сондай бір кезең болды. Шымкент педагог институтына әйтеуір түсуге қаржы жинап, сол өз күшім барып түсіп, мен осы дәрежеге шығып, бүгін сондай еңбегін жемісін көріп, осы енді құрмет демалысқа шығып, бұдан да жақсы күндерін өткізе берсін бірге. Сегіз қырлы бір сырлы деп айтсам да болады сіңілімді. Барлық жағынан өнерлі, өнегелі отбасының бірі болды. Төрт қыз бір ұл тәрбиеледі. Сол ұл қыздарының бақытын, байлығын көрсін деп тілеймін. Жарты ғасырға жуық уақытын ұстаздық қызметке арнаған апай бүгінде ардақты ана, аяулы жар және ақжаулықты әже. Осынау айтулы күні мектеп ұжымы мен әріптестері ерекше құрмет көрсетіп, әннен шашу шашты. Бірі өз қимастығын білдірсе, енді бірі еңбегінің еселі жемісін көруін тіледі. Мақсат Тоқсанбай, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.